Сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер? Бүгінгі біздің еңбек қорғау пәні бойынша өтетін кезекті тақырыбымыз еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік басқару, бақылау және қадағалау болып табылады. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік басқару органдары және олардың негізгі бағыттары мен міндеттерін түсіндіре отырып, Қазақстан Республикасының еңбек қорғау жөніндегі бағыттары жайлы толық мәлімет беру. Күтілетін нәтиже студенттер еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы қадағалау мен бақылаулардың түрлерін меңгерген. Сабақтың жоспары: еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік басқару органдары мен олардың негізгі бағыттары мен міндеттері. Қазақстан Республикасы үкіметінің негізгі бағыттары. Мемлекеттік еңбек инспекциясының негізгі міндеттері. Еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласында қадағалау мен бақылаудың түрлері. Және де осы қадағалау мен бақылаудың мақсаты болып табылады. Еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік басқару органдары мен олардың негізгі бағыттары және де міндеттері. Еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы мемлекеттік басқаруды бақылау және қадағалауды Қазақстан Республикасының үкіметі, Қазақстан Республикасының еңбек жөніндегі уәкілетті мемлекеттік органдарының мемлекеттік еңбек инспекциясы және өзге де мемлекеттік органдар жүзеге асыра алады. Қазақстан Республикасы үкіметінің негізгі бағыттарына келесілер жатады. Еңбек қорғау жөніндегі нормативтік актілермен әзірлеу және оларды қабылдау. Екінші, еңбекті қорғау және еңбек жағдайларын жақсарту жөніндегі мемлекеттік бағдарламаларды әзірлеу. Үшіншіден, еңбекті қорғау жөніндегі мамандарды даярлау және олардың біліктілігін арттыру және тағы да басқа болып табылады. Мемлекеттік еңбек инспекциясының негізгі міндеттеріне тоқталайық. Бірінші, ұйымдарда Қазақстан Республикасы еңбек заңнамасының сақталуын мемлекеттік бақылауды қамтамасыз ету. Екіншіден, қызметкерлер мен жұмыс берушілердің өтініштерін, арыздарын және де шағымдарын қарау болып табылады. Үшінші, қызметкерлердің құқықтарын сақтауды және қорғауды қамтамасыз ету болып табылады. Қазақстан Республикасы еңбек заңнамасының сақталуын қадағалау дегеніміз еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы қадағалау мен бақылаудың мынадай түрлерін қолданамыз. Мемлекеттік, ішкі және де қоғамдық қадағалау болып табылады. Бұл қадағалау мен бақылаудың басты мақсаты өндірісте еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау заңдарын барлық талаптарын орындау болып табылады. Енді осы үш қадағалауға тоқталып кетейік. Мемлекеттік қадағалау ұйымдарда Қазақстан Республикасының еңбек заңнамасын сақталуын мемлекеттік бақылауды мемлекеттік еңбек инспекциялары жүзеге асырады. Сонымен қатар олар Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің облыстық департаментінің құрамында болады. Бұл органның негізгі функциясы болып еңбек қауіпсіздігі және еңбек қорғау мәселелерін басқару және еңбек жағдайларын жақсарту жұмыстарын үйлестіру болып келеді. Ішкі қадағалау барлық кәсіпорындарда еңбекті қорғау мәселелерін шешу жауапкершілігі олардың бірінші басшылығында жүктеледі. Сондықтан еңбекті қорғау талаптарын сақтау мақсатында жұмыс беруші еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау қызметін құрады. Ал осы ішкі бақылаудың басты мақсаты жұмыс орындарында еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау жөніндегі белгіленген талаптарын орындау болып табылады. Бұл қызмет өзінің мәртебесі бойынша негізгі өндірістік қызметтерге теңдестіріледі. Үшінші қадағалаудың түрі ол қоғамдық. Кәсіпорындарда еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласындағы қоғамдық бақылауды еңбек қорғау жөніндегі кәсіподақ комитетінің қоғамдық инспекторы жүзеге асырады. Сонымен қатар қоғамдық инспекторлар мысалы өндірістегі сәтсіз оқиғаларды тергеп, тексеруге қатысуға, қызметкерлердің құқықтарын қорғауға, еңбек дауларын қарастырып, сонымен қатар оны шешуге және тағы да басқа мәселелерді орындауына, яғни мәселелерді жауабын іздеуге құқығы бар. Бүгінгі тақырыбымыз бойынша дәріс бойынша бақылау сұрақтары. Қазақстан Республикасы үкіметінің негізгі бағыттарын атаңыз.
Мемлекеттік еңбек инспекциясының негізгі міндеттері қандай? Еңбек қауіпсіздігі және еңбекті қорғау саласында қадағалау мен бақылаудың түрлері. Мемлекеттік қадағалау, ішкі қадағалау, қоғамдық қадағалау ұғымдары жайлы қосымша мәлімет іздеп, қосымша мәліметті жазыңыз. Және де дәріс бойынша конспект жазыңыз. Осы берілген тапсырмалар бойынша барлық тапсырманы орындап, конспектті жазып, Platons платформасы бойынша тексеріске жіберулеріңізді сұраймын. Назарларыңызға рахмет.